Достар, егер де мен қасымда тұрған скриншоттағы каналға тіркелетін болсаңыздар, бұл бала сіздерге 1000 теңгеден таратып беретін болады. Яғни ең соңғы видеосына кіріп, «Кездесуден келдім және де мен 1000 теңге ұтқым келеді» деп жазасыздар және де Киви кошелек немесе WhatsApp номеріңізді жазасыздар. Келесі видеода анықтап, сіздерге ақшаларыңызды береді. Ал ендеше, бұл каналдың ссылкасы закрепленный комментарийда болады. Хей, бәріне сәлем, менің фокусингтерім! Достар, бүгін мен деген сіздерге бір ай бұрын жасаған конкурсымның жауабын шығаратын боламын. Егер де менің каналыма жазып, лайк басатын болсаңыздар, менің каналымда 2000 подписчик болған кезде мен мега конкурс жасайтын боламын. Сондықтан да тез тез подписаться етіп, осы видеоны достарыңызға таратуларыңызды сұраймын. Ал ендеше, видеоға кеттік. Достар, мен сіздерге өзімнің дизайнерімнің арнасын ұсынғым келіп отыр. Бұл арнада менің дизайнерім влогтар, челлендждер, тағы да басқа керемет видеолар түсіреді. Егер де сіздерге алба шапка превью керек болса, онда менің дизайнеріме жазуға болады. Дизайнерімнің WhatsApp номері закрепленный комментарийда болады. Ендеше, достар, біз деген қазір мен негізі рандомайзермен бір апта, 2 апта бұрын жеңімпаздарды анықтап қойдым. Яғни бізде бірінші орын, ол Free Fire аккаунт тұғын. Мінекей, мына бала скриншоттағы Free Fire аккаунтты ұтып алды. Егер де осы бала, сен осы видеоны көріп отырсаң, комментарийға WhatsApp номеріңді қалдырып кетуіңді сұраймын және де мен өзім сізге жазатын боламын, яғни саған жазатын боламын. Ал екінші орын 1000 теңге. Екінші орынды мына бала ұтып алды. Егер де осы видеоны, осы бала, көріп отырсаң, комментарийға өзіңнің номеріңді қалдырып кет немесе менің WhatsApp номеріме жазып алуына болады. Үшінші орын 700 теңге. Оны мына бала ұтып алды. Егер де осы бала, осы видеоны көріп отырсаң, WhatsApp'ыма жаз немесе өзіңнің WhatsApp номеріңді қалдырып кет. Екінші орын, ой, төртінші орын, ол видеоға пиар. Егер де, міне, осы бала жеңіп алды видеоға пиарды. Менің WhatsApp номерім комментарийда болады, маған жазсаң, пиарымды істеп беремін. Және де бесінші орын сообществоға пиар. Оны осы бала ұтып алды. Егер де пиарыңды алғың келсе, онда маған WhatsAppқа жаз. WhatsApp номерім комментарийда болады. Ал ендеше, достар, біз деген келесі видеода кездескенше дейміз. Осы видеоға лайк басып, комментарий жазып және де арнамызға жазылыңыздар. Ал ендеше, 2000 подписчик болған кезде мега конкурста жүздесеміз. Әрине, оған дейін видео шықпайды деп ойлап қалмаңыздар, видео шығып тұрады. Пока пока, чао!